қарсылықтар менен болсын кеп жетістіктерді тоқтап өттік жалпы қазіргі барлық қазақ халқындағы қандай бір жағдай болсын рухани өрлеу болсын елбасымыздың жазып жатқан бір мынау жолдауы болсын осылардың бәрі шешімі ата жолында тұр ата жолында тұрғанмен де оның шешімі құдайдың өзінен ғана болады құдайдың өзінен болған шешімді біз ешқашан да оның қалай болатынын қандай жағдайда берілетінін қандай рухани сынақ болатынын біз оны ешқашан да алдын ала болжап біле алмаймыз сондықтан да бұл жерде бірақ нәрсе бізде осы ата жолында үлгілерді шығару яғни құдайдың назары түскен құдайдың бақылауында тұратын аққу сұңқарларды қасиетті осы тазартушы елшілік жолында түскендерді шығару бұның бәрі негізінде айналып келгенде мына біліммен байланысты болады қазір ата жолының білімі бар осы ата жолының білімі арқылы жан дегеніне рух дегеніне жалпы аруақ дегеніне қандай қасиет осылардың бәрі толық бір керемет бір адамға бір жаңағы бір дәлелді болмағанмен де негізі қазір жалпы масхабта жаңағы ілімде жоқ белгілерді қазір біз жазып жатырмыз осы белгілер арқылы әрі қарай әр адам өзінің түспенен аянмен көру арқылы өзінің көкейіне алла тағаланы салу арқылы осы қасиеттерін меңгеру арқылы әрі қарай өзі дамытады бұның бәрі маған кезінде мың есікті ашып шығасың деген мың есік деген ол тылсымдағы біздің білімімізге жалғанатын мың жүйе сол мың жүйенің мен енді қаншасын қазіргі уақытқа дейін ашқанын соның есігін ашқанын білмеймін сол есік арқылы әрі қарай кіріп сол білім сарайларын ілім сарайын аралап соныңда қандай бізге алып түскен алла тағаланың берген өзі жариялауға тиісті ақпараттарды жариялау керек яғни айтқанда қазір орыстарда бір мақал бар слухом земля полна дейді кезінде біздің осы қазір осындай бір заманға жеткеніміз осындай бір жақсылықта өмір сүріп жатқанымыздың бәрі кезінде біздің ата бабаларымыз ешқандай шығармашылықпенен ешқандай кітаппенен қалдырмаса да келген осы алладан келген шындықтардың бәрін ала білген көпке жалғана білген миғражға шәкәрім атамыздан бастап оныншы адам миғражға кезінде көтерілген жасырын көтерілгендер бар осы алған аяттарын қалдырған сол екі ортада солардың оқылу арқылы сол қалған деректер арқылы қазір біздің осы керемет ғұлама ғалым бір қасиеттілердің шығып жатқанын өзі жер мен екі ортаға түскен ақпараттардан бірақ ол ақпараттардың бәрі өзі терістеледі түбінде қазір түскен сайын мінекей оған қарама қарсылық қуаттар пайда болады біз ата жолының өзі қазір жеңіп қалдық бастан нұр түсті соны біз пайдаландық қаншама адамдар нығметке жетті қаншама адамдар өзі әйтеуір дүниесі болсын басқа жағынан рухани жетілгендер де болды бірақ айналып келгенде оны бақты ұстап тұрудың оны көбейтудің тәсілін білмедік біз сол түскен нұрды көбейтуіміз керек еді сонан өзіміз өндіру керек еді оның бәрін кейінше біз жамандық өндіруге жұмсап кеттік сонымен қазір қандай бір амалдар болсын соның қарама қарсылығы бар сол қарама қарсылықтың өзі машкүр жүсіп атамыздың кешегі айтып кеттік жаңағы шайтанның базарға жүк сату деген 15 көлікке 10 қашыр 5 есекке тиеген жүгін сол бұл неге сатып отыр базарға деген яғни бес есекке түйген жүктің өзі көп осы біздің осы бес жалғанмен байланысты көбіне несе бұл енді әйелдерге тән өйткені оның ең соңғы нәтижесі айламенен құлықпенен басады сондықтан қазіргі көп біздің еркектердің бәрі жалаңбас жүреді қалай осылай тақуалық жасамағаннан кейін осы бес қуатпенен шайтанның қарсылығына жүктелген оны абай атамыз етек басты дейді етек басты қазіргі біздің елбасымыздан бастап қазір етек басты айналып кеткен қалған енді мына дәме бүкіл мына діншілерге тән осы он қашырға жүкті дәме дейді мұның мақтаны осы тәкаппарлық осылардың бәрі ол еркекке тән жүктер енді біз оны меңгеру үшін де оған үлкен осындай тақуалық керек десін дегеннен құтылу керек білмеймін деген білімнің есігін ашу керек деген әлбір атамыз осылардың бәрі қазір қазақ халқында анық осы жүктелуін болып жатыр бір 15-тен ғана біздің маңдай көзіміз ашылады 15-ті меңгеру арқылы ғана ұжданды боламыз ал енді ұжданды болу дегеннің өзі қазір оның хикметі бар ол ата жолында зікір арқылы жалғану хал ғылымына кіру деректер алдыру яғни біз осы деректерді қазір бәрін жарияламағанмен де соны алып жатырмыз керегінше пайдаланып жатырмыз ол деректер ашылып жатыр енді сол деректерді жеткізген періштелер яғни аруақтар солар өзі алланың алдында қызметін атқарған болады осындай дәрежеде көп
акуларыбыз бар, суңгарларыбыз бар. Буну жүрттү бир тазартып жүрткө жаңа акыл айтып карттымаса да, бирок өздөрүнчө ошондой аянды, шындыкты көрүү аркылуу, билимди жетилдирүү аркылуу жана муну ошондой кадр күнүгү, ошо сайттар көп, чыгармачылык менен жүрүп бир адамда болсо, соң карама-карсы айтыр өзүн оюн пикирин жеткизүү аркылуу алда жолунда согушкан болуп эсептелет, яны шындыктын көзүн ачуу керек. Ошондой шындыкты көрүп, бирок аны жоп тасап, агынды кыспап качып, эки ортада бир беймарал күйдө жүргөндөр көп. Бунун баарын неден пайда болсо, келген ата-бабаларын берип аткан өнүн тежеп тастоодун өзү үлкен бир айтып касиретке айланат. Onu tazartıp çıkarıp oturup görüp sol ön bizde ilk ortanda 20 minut köpkün ilk ortasını biz tazartmamız gerek karama artıktan. Kazır bizim yanında kara türlü akmaratlar köp onu kürüydü işleri de aramızdan çıkıp atırım. Bizim aldığımızdan kilit kendi aldığımdan da kaydık ettim. Aral degen çıktı bizim en köp olsa jana jürek açıp atırımız deyip ağlının kasında jürgen en jakın edi. Akırında olsa karama artıl jana çıkıp ketip kerinşe атанын кунун түшүрүп атыр. Жалган акуларды айындап атыр. Сонун алды биз келди, мишени уктаган алдында эскертип, сонун сол жактан устайт, бунун арты касирет болот. Ондан мына агылдан ашылдым акуумун, суңкарым дегендерди кеч эскертүү керек, бунун арты кайгы касиретин туруса тезирээк тазару керек. Сонун тагы да маган бир кабар келди. Батим Алия Салимова деген ошондой бир керемет көрүп келип чыкты. Калктан 150 миңден жыйнап алат. Әулен бир ашын бул Астанада Алматыда кабылдайтын болот. Касында Батима Молдашева деген жана биоэнергетикпин деп түрлөрүнө карасаң, түптөн сыртка бой өрүштөрү де дурус эмес. Эгер де алардын аты менен толук мына туган күндөрү болсо, биз ошо үйдө отуруп ак алардын рухан жагдайын чыгарып бере алабыз. Яны бул кайсы кара бакчылыктын бул артканы. Бунун кезинде биздерге эскертти. Эбилес ошондой элдер аркылуу өзүнүн пирлик аркылуу калкты туура жолдун кыйсыгына барат. Яны буну менен согушуу жана аны заң жүзүндө тыюу болуу мүмкүн эмес, өйткени калк оган кайта нааразы болуу мүмкүн. Казыр мына Актөбөдө Кадыр ата дейт, Аралдагы эл болсун дейт, ошондой көбөйөт, бирок энди ону сырттай карасаң бар журтка жакшылык жасап атыр, ауруунан айыгып атыр деген менде мунун ички жагында Эблистин болсо өзүнүн сондой касиеттерин карама каршы ата жолун калай деп меңгертпөгү деген бул тоскоол. Муну айналып келгенде мунун эң соңгу зардап чегетин өкмөттө эмес, башка да эмес, эң зорунда ошо ата жолунда касиеттерге бул тежөө болот. Биздин алдыбызды жабат осулай кандай да калктын көңүлүн башка жакка бурулуп атырат. Яны ондой жерге ондой карабаттык жүйө дейди, сол карабаттыкка жүйүнүп келип жалганып алган узак убакытка дейин анан өз бетимен чыга алмайт. Мунун да өлкөнүн жар жагында тылсым касири болот, аруактардын жабылып калууна болот. Сондой акт эми кезинде Яссауи тобу болуп мына зикирчилер чыкты. Бул энди соттолгонун баары билет. Анын да бир мааниси бар, мына айкай зикир дейди. Өзү эч ким аны талдоого жетпей болмойт. Казыр эми сонунда казыр тартиптеп атыр, ой бул керемет зикир деп. Онда жетти айкай зикир деген жалпы Алла деген саңырау демес, Алла деген сокур демес, Алла деген эстүүчү, көрүүчү. Абай атабыз айткандай Алла, Алла менен арадагы Алланын тили үнсүз тил деген бул тынчтыкты кажет этет. Алланын туган зикир деген бул тек айкайлап бир сезимге берилүү эмес, осу бир керемет болду. Алла менен арадагы бул зикир Алладан кабар алуу, кал кылымына кирүү, купуя дилектерди алуу, өз тагдырынан кабар алуу жана эм шипа алуу мынаки. Бул да ата жолунда бар, бирок муну меңгерип калкка тааныштырып муну көбөйтөтүн биздин азыр эркектерибиз оган ыкласты болмой атыр. Кезинде керемет басылыкты меңгерген үгет деген болсо куштар, эркектер болду. Мен мына кызылордадан көп жетилген кезде, бирок солардын көбүндө өзүнүн айелдери аларды күндөк таандып ордого келтирмей ошо алдын жабып отурду. Дурус эмес деп акырында сол ордого жолотпой буду жумуш деп кызмет иштеп жүргөндүн өзүндө да анда кин кезде жанагы айыл адам өзү жыланы косо өсөт, мойнуна оралып алат да ешкандай тырп эткизбей устайт. Менде да өзүмдө ошондой сынак болду. Экинчи сынагым анын болсо Эблис менен көрүшөткөн кезде мойнунан устады, яны айыл арак сени мойнунан устайм деген. Энди бул кандай жагдай? Ар адам өзү эсип алат, менин айелим керемет косо көрүп келдикти, ак булуктун жогору даражасын меңгертти. Айналып келгенде калым мына ата жол жазбасын толук зерттемегенден кийин
bir жастайынан кейін жастайынан қазір ата дәстүр мен еркек не айтса да соны мақұл деп оған өзі әйелдің ол қылық қалыптаспағаннан кейін әйелдің көрсет қасиет меңгергеннен кейін еркектен артық болып қан перлікке жалғаны болады да еркек ақыл айтып қанша енді тыңдағанмен де іштей қарсылық болады осындай әбілесінің қақпанына түседі да сонымен еркектерге малдың кесуге жылан болып оралып отыр елбасымыздың өзі осындайдан қазір таяқ жеп отыр бүкіл ел биліктерінің бәрі айналып келгенде биліксіздер тылсымнан әйелдік жүйемен басқарып ерлік жүйемен басқарып отыр бұл перілік жүйе үкінде бұзып бұның шеңберін бұзатында осы ата жолындағы сіздердің қызметіңіз керек ол үшін дәрине алдында айтылған қағидалар сақталу керек мүмкін тақуалық құру екіжүзділіктен арылу керек отбасындағы енді оның көбісі мына тамақпен де байланысты еркектер көп жағдайда әйелдер жетектеп сондай дәрежеге жеткізеді де сол кезде барып әйелдер еркектің соңынан сондай білімді сондай дәрежеге ере білсе біз енді қалай да оны дәлелдеп шығамыз ал керісінше мен ғана осымен атама айтып тұр тек қана мені осымен бата беремін сонымен жүресің деген ол жердің бәрі перілік жүйе яғни ұрықтың басымдылығы жоқ ұрық ең бірінші мынау қай жағдайда болсын бір нәрсе ұрықты өсіретін әуелі жан керек мінекей сондықтан әйел адам жан ұрықты өсіреді кейіннен барып ұрық өзі қуат алғаннан кейін рух арқылы жан басқарылады бізде қазір осы жүйені халыққа түсіндіру керек осы жүйені меңгерген ата жолы табады жаңағы кеткен көп көрсеңіздер әлия сәлемовамен биоэнергетикпен отырған қол деген қолтыққа дейін ашық үстіндегі киімдерін көрсін жұқа әшейін жібек киіп отыр ондай өрісі жоқ жерде керісінше оларда қара жынменен байланып тұрғаны ол анық сондықтан ондайдан абай болу керек ондайлардың арасында қазір енді ондай жалған аққулар жалған осы кереметтер көбейе береді бұлардың бәрін тексеретін бірақ қамшы болмаған жерде ешқашан да әйел адам емдеп ешкімді қар қылмайды әйел адамда жандық сипат әйел ұрықтан қуат беруге әйелге ол алла тағала рұқсат берген тек мына жындық тұрғыда бір біріне ауыстырушы ол әйел адам болуы мүмкін сондықтан көбінде енді бұндай қасиеттерді қарапайым ғана түрі алдында да айтып кетті тамақ арқылы тексеруге болады қалай адам тазалығы тамақпен белгілі итке қалай берсең де иттің де енді ішінде тазасы болады өзінің аяғына ыдыс аяғын жуып бермесең ішпейтін ал кейбір иттер бар жерге лақтырып тастасаң да жей береді адам да сол сияқты кез келген көшеде мейлі тырнағы сояда болсын сондай жерден тамақтанатын болса ондай қасиетті бола берсін оның енді тазалық дәрежесі төмендеу яғни малдық дәрежесі мен тазармаған яғни малдық қуаттар тазалмаған сол сияқты енді әрі қарай осы тек мына дәретпенен тамақ ішкеннің өзінде де біздің өзі мысалы әйел ашуланып тамақ істейтін болса соның өзі білініп тұрады оны ішу өзі белгі береді я болмаса дәмінен тұздатып тұрады дереу қоя қоясың осындай мына тамақты оңаша ішу таза ішу бұл да болған қасиеттілерге тән осылай да анықтауға болады сонымен бірге енді бұның ең алдында да айтып кеттім анықтайтын тәсілі бір бірімізді үнемі тексеріп отыру мен осындай керемет болдым енді мені ешкім білмейді мен ғана жоғары биіктін деген қазір ата жолында көп еркектер де бар жеткілікті әйелдер де бар тек мен деген осы мен деп өзінше бөлектенгенді бөлінген бөрі жейді деген қазақта бар осы бөлектенгендердің бәрі осы әбілесінің қақпанына түскендер бұл жерде тек қана бірлік болады бұл жерде ата жолында мен пір болып мен жаңағы керемет болып маған ғана қол беріңдер яғни мен бұрын ауылдың қасында жүрген мен ғана жоғары болғым келіп маған бағыңдар деген ол жақ біз бәріміз де әруақтың айтқанымен айдауымен жүруіміз керек біздің піріміз де біздің бастықтарымыз да ол әулиенбелерден болу керек яғни олардан алатын хабарлардың да өзінің белгілі бір жүйесі болу керек мінекей бұл жүйені орнатпай бұны жерге келмей біз ешқашан да ата жолының бұл қасиетін дамыта алмаймыз да бұны дәлелдей алмаймыз да сонымен бірге қазіргі енді мынау абай атамыздың айтқан мың мен жалғыз арпа алсын дейді қазіргі жағдайда ол замандың өзінде қандай болғанын енді кім біледі бірақ ол заманда біздерге ғана әлдеқайда таза болды мың күнә деген адамзатқа осы қолған қарсылық жүз бір атты қатерден мың бір атты пәледен сақта дейді осы оны бір жүйеменен белгіленеді сондықтан мың бір болып аталады мың бір түн дегеннің өзі сол қараңғылық оның көбінесе иіспен мың түрлі иіс болады сондықтан иістен қорғанның тәсілі
Осы айтып отырмын, тахвадан таза тамақ жеу, үйет басының өзінде де, мына болмау керек, дәретсіз жүрген, қол ашық жүру, кәдімгі осындайлардың бәрінен тазару, балдардың өзінде біз көп жағдайда өзіміз керемет болып, балдардың жалаңаш өсіп атымыз, немелерімізді көшеге жалаңаш жіберіп атымыз, олардың бәрі иісі жинап келеді, және ол ішіндегі жеті жамандықты осылай біз өзіміз өсіріп атымыз, ертең уақыт келгенде, мүшел жасқа толған кезде, олар дес бермей әрі қарай өсіп кететін, оның шаруамыз жоқ, біз өзіміз осында керемет біз балдарды заманға сай деп өсіріп атымыз. Осылардың өзі арақтың көтерілмеуіне, теріс қуатты әулетке жинауына себеп болады. Бұдан барып бұның да қасиеттің бұл жүйесіне теріс әсер береді. Жаңағы айтып кеттік, осындай аралдан ашылдық деген бір мешел болып келді, мүгедек болып, оны да емдеуге болады, оны тазартуға болады, оны да аруақтар арқылы есігін ашу керек, оны түсіндіріп жібердік. Соны енді қазір бұл да бір қайғы қасірет, енді бұл жамандық енді көбейе береді. Әрі қарай енді қандай біздегі осы көп нәрсені түсіну, ұғымды меңгеру, қазір ата жол білімінде беріліп жатыр. Осы білімдерді біз енді өзіміз осы ата жолында меңгеріп халыққа түсіндірмей, біз енді қазір оны барып мына дін мафағасылар, ғалымдар, мен я болмаса дін министрі я ел билеушілер өздері оқып түсініп шешім шығарады деген ол қате пікір. Ол ондай болуы мүмкін емес, өйткені олардың өздерінің ақылдық шеңбері бар. Оны оқығанмен қазір дін молдалары, ғалымдар оқығанмен қабылдай алмайды. Қабылдай алмайтын себебі рухани олар ақталмаған, зираттан олар қашады. Зираттағанмен де олар белгілі өздерінің бір жақын әйтеуір Түркістанға бара салады, я тағы бір жерге бара салады да, ал оның жібін жалғау, оның бәрі айналып келгенде осы ата жолындағы біздердің батаменен, аянменен, біздің осы өткен тоғыз жыл сынақтарменен онымен байланысты, бұны үнемі ұстанып жүру қазіргі аруақта ең жақын сапшыдан да жақын біздерге тарихатшылар болып табылады. Тарихатшылардың өзі қазір аруақты осы керемет білдік дегенмен бір ғана сол құсасаның басына жинады да қайтады, бірақ олардың өзі толық аруаққа жалғанбаған, көбісінің тағдырлары үзіліп кеткен. Оны біз сырттай тексеріп көрдік, оны кездесіп арасындағы біздермен кездескендерге айтып түсіндік. Бір айтып, онда біз піріміз айтпаса біз емделуден бас тартамыз дейді, яғни жандарын өшіре алмаған. Бұл да ең, және осы сол тарихатшылардың ішінде ең мықты қамшы дейді деген бұның атауларында кейсі бар, еркектердің бәрі сонда жүрмек. Бұл да бір енді қазаққа келген бір осы әбілістің салған осы жындылық топпен негіздеген бір ақылды ұрлаған, бұл да бір әбілістің салған бір үлкен ылаң болып табылады. Бұның бәрін біз енді бір бірімізбен өзара ұрысып, бір бірімізді қудалап ешқашан да дәлелдемейміз бұны, бірақ жол бар дәлелдеу. Осы ата жолының шығармаларын, ата жолында осы қалай құран үніне жалғануды, ата жолында қазір ең жоғарғы әлем бойынша деп ешқандай қиналмай айтуға болады. Мына зікір деген халық ілімі деген қазір біздерде тұр, бірақ осы халық ілімін меңгеру үшін де оны кез келген қазір молданы мен пәлен 25-30 жылдың намаз оқып дегенмен де ол оған бәрі кіре алмайды. Маңдай өзін ашу деген, маңдай өзін ашу, ол да бір үлкен бір тазалықтың қажет етеді. Оны тазарудан өткізу керек, қамшыны өткізу керек, оған көбісі шыдамайды. Жақында келді бір ақынмын деді, тағы осындай бір зерттеп жүр екен, сегіздердің тарихын зерттеп жүрмін. Біз айт, ондай болса сен әуел қамшыдан өт, өзің тазар, сен өзің сұра, зікірге сені кіргізейік деп иә деді да кетті. Оны меңгере алмайтын көрініп тұр, өйткені қазір біздің жалаң бас жүру әдел еркектердің қатын етек басылық, оның үнемі бас киім жүру, үнемі осыны сақтау мүмкін емес. Сондықтан олардан да қазір осы біздің ғалымын кереметпін деп жүрген, ақынын жазушымын деп жүрген олардан да қазір көп қайыр жоқ, өйткені олар өзінің ақылдың шеңберінен шыққанмен бәрі отбасында әйелі басқаша болады, дәретсіз тамақ ішеді, оны дәретсіз тамақ ішкеннен кейін бәрі ол зікірге кіре алмайды. Неге әйелі жалаңаш жүретін болса, жаулықсыз жүретін болса, ал енді жаулығы бардың кейін көрдік, жаулығы бар, бірге осы әр ізденген, тарихатты да көрген, бәрін де көрген, бірақ оны көп ақыл тазармағаннан кейін уақыт ақталудың өзінің уақыт керек. Сол ақталудың өтпегенін олар үшін бірден тез бола салу керек, келсе бірден жаңағы жалғана салу керек деген сияқты бір немен жүреді, ондай тағы да болмайды. Бұл да бір уақыт қажет еді. Бұның енді бір ақ нәрсесі бар бізде, тәжірибе бір қуаныштысы,
Bizim mahtanatımız kadar kursunda sınaqtan təcrübədən ötken ata yolunda 7600 endi aqqusun qarasılıb deyik de o 7600 kaset bu durgan belgi. Bu sanıq böl ötken 76 tanba var. Sol mınğa 76 tanba sol 100'ge köbetilip durgan negizi. Mınğa da köbetilu kerek osında kaset belgi. Er aqqusun qar eş kim ıksınmaytın özündük bir kaset olu kerek. Özündük bir gerekşelik aşılu kerek. Ne osunday bizde ülken bir endi tajribesi var. Sınaqtardan ötken er azamattar da var. Ayeldarimiz de var. Jäne bizim ortamızga qosılatyn bolsun taqvalıqta izenip jürgendir de var. Osılardyn arasından biz ata jolunyň, ýani ata babas dasturymyzdyň bolsa äwliýetdiň, elçiliktiň ölgüsini çygaralamyz. Osy çygaryp arkaly biz osunda ilgi körsetip arkaly biz endi тек өз қауымыңды ғана емес, енді әрі қарай өзге жұртқа да, өзге қауымға, ағайын туғандарға біз өз қуат қосатын дәрежеге жетеміз. Бұл қуаттың да, қосылдың да екі түрлі болады. Шандық сипатта болады, малдық сипатта болады. Қазіргі жағдайда мына біздің малдық сипатта бұл енді жандық дәрежеге көтерілгендер мен мүмкін барша бір санаулы. Ол жандық сипатта көтерілген егер де 100 ғана бір осындай бір әйел еркек болса, сон дәрежеге жеткен көп нәрсе өзгерер еді. Бірақ біз оған жете алмаймыз. Қазір малдық сипатта бір-бірімізге енді төменнен жоғарыға дейінгі қолтықпасын түр-түрі бар. Ол жағынан 72 Алланың назары дейді. Алланың назарынан пайда болады. 72 жындылық топтың өзі сол малдық тұрда уақыт алмасумен байланысты болатынан кейін. Ал енді 73 топ деген ол енді ақылдық тұрға, ақылдық деңгейге көтерілу. 74-ші топ ол енді жандық деңгейге көтеру. Қазір біз ата жолында осы 74-ші топтың негізін қалап дәлелдеп шығуымыз керек.